Елдегі банктерге қосымша салық салыну мүмкін. Ұлттық арнадағы бас тақырып бағдарламасына сұхбат берген сенат спикері Мәулен Әшімбаев осылай дейді. Өйткені банктер кәсіпкерлерді несиелеуден гөрі қаржыларын құнды қағаздар сатып алуға көбірек жұмсап жатқанын айтады. Бұл олар үшін тиімді әрі пайызы жоғары дейді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында аталған үрдісті өзгерту керегін тапсырған еді. Сенат төрағасы енді банктерге тауып жатқан пайдасына салық салу мәселесі қарастырылады деді. Осыған сәйкес тиісті заңдарға өзгерістер енгізілмек. Тұтынушылық кредиттерге бүкіл қаржысының 34% берген, шағын және орта бизнеске 25% көлемінде ғана қаражаттарын беріп отыр. Бұл не деген сөз? Банклерге кәсіпкерлерден гөрі адамдардың смартфон сатып алуына, басқа бір тұтынушылық заттарды сатып алуына несие беру жеңілдеу тиімді. Пайызы да көп, тәуекелдері де аздау.